Ең үздік, ең осық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студиядан Рауан Мыңбаев. Бүгін жүгірумен айналысып, тамақ жылтатын боламыз. Нар тәуекел деп жүгіру. Зерттеушілер ағза тиімділігін арттыру мүмкіндіктерін іздеуде. Пернетақта орнына сақина және дербеш шағын толқынды пеш. TechCrunch Тель-Авив көрмесінің жаңалықтары. Тель-Авивте технологиялық стартаптардың көрмесі өтті. Павильондарға киберқауіпсіздік, тасымалдау құрылғылары, роботты техника, фитнес немесе биотехнологиялар саласындағы түрлі компаниялардың өнер табыстарымен таныстыратын 200-ден аса стенд орнатылған. Солардың кейбіріне тоқталсақ. Қазір біз қолданып жүрген түймешесі көп пернетақтаның енді қажеті болмайды. Америкалық TAP Systems Inc. компаниясы TAP атты гаджетті таныстырды. Бұл қолданушының саусағына киілетін ерекше сақина. Аталмыш құрылғының басты қасиеті сақинадағы датчиктер қозғалысты анықтап, қандай да бір таңбаларды енгізу үшін қозғалысты сигналға айналдырады. Құрылғыны виртуалды немесе кеңейтілген шынайылықта пайдалануға болады. Сізге бір нәрсе басып шығару қажет болғанда оны қолдан аласыз. Өйткені ол бетіне қалай жазу керектігіне қарамастан тек қолмен басқанды анықтайды. Компания жасап шығарған құрылғыны пайдаланушыларға TAP жүйесін жетік меңгеруге тура келеді. Содан кейін ғана диванның шынтақшасына тіпті өз аяғына сүйеніп жазуға да болады. Ал мына гаджет кеңсе қызметкерлері үшін қажетті құрал болмақ. Әсіресе кеңсенің ас үйінде тек бір ғана шағын толқынды пеш болып, оны пайдалану үшін кезекке тұру қажет болғанда бұл таптырмас көмекші. Украиндық NeoVen стартапы тамақты жылтып, кофе мен шай үшін аз ғана суды қайнатып та бере алады. Кіріктірілген батареясы бар сымсыз гаджетті мобильді қосымшаның көмегімен басқарады. Қосымшаны ашып, тамақты жылту деген тапсырма берсе жеткілікті. Сосын тамақ жылый бастайды. Жылыту әдепке қалып бойынша 5 минут уақытылады. Қазіргі таңда компания кеңсе қызметкерлеріне арналған аталмыш аси гаджетін өндіруді іске қосу үшін краудфандинг көмегімен ақша жинап жатыр. Вела шабандоздар қала ішіндегі жүргеннің қаншалықты қауіпті екенін жақсы біледі. Road Wars компаниясы велосипедшілерге арнап екі дөңгелекті көлікпен айтарлықтай қауіпсіз жүруді қамтамасыз ететін ақылды кеудеше жасап шығарды. Оның ішіндегі электронды жүйе навигациялық қосымшамен үйлесіп автокөлік иелеріне және жол қозғалысының өзге де қатысушыларына велосипедшінің бұрылатыны немесе тоқтайтыны туралы белгі береді. Оның арқасындағы жарық диодты таңбалар алыс қашықтықтан да жақсы көрінеді. Гаджет жанасу және дауыс командасы арқылы басқарылады. Мәліметтер навигацияға арналған қосымшасы бар смартфондардың көмегімен беріледі. Ақылды кеудешені пайдаланудың тағы бір әдісі ата-аналарды қызықтыратын анық. Мысалы, баланың мектептен үйге дейінгі жүретін жолын бақылап отыруға болады. Егер бала бағытынан басқа жаққа бұрылса, хабарландыру келеді. Спорттық брендтер мен ғалымдар жүгірудің тиімділігін арттыру үшін тізе қосты. Зерттеушілер қараңғы түнде және тыныш жағдайда жүгірудің нәтижесі жақсы болады деп сенеді. Осы мәселені ғалымдармен бірге зерттеп көрейік. Заманауи спортшы немесе жүгіруді жақсы көретін жандар түрлі гаджеттерді пайдаланады. Көбі құлақ қап киіп жүгіреді. Ал жарыстарда қол соғу мен көрермендердің дем берер айғайын естуге тура келеді. Ғалымдар адам жүйкесіне тиетін және алаңдататын факторлардың барлығын жойып, еріктілерді тыныштықта және көзге түртсе көргісіз қараңғыда жүгіруге мәжбүрледі. Біз адам жүйкесіне тиетін дүниелердің физикалық жағдайға қалай әсер ететінін білгіміз келді. Жүгіретін жол бұрынғы, бірақ біз жарықты, дыбысты, халықпен шапалақ соғу секілді шудың барлығын жоқ қыламыз. Ғалымдар алаңдату факторлардың болмауы ағзаның тиімділігін арттырады деген болжам жасаған болатын. Бірақ олар қателесті. Зерттеу нәтижесі кейінірек жарияланады. Бірақ қазірдің өзінде біз тас қараңғыда жаттығудың пайдасы жоқ деп сеніммен айта аламыз. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмәм. Қаперіңізде болсын. Егер сіз технологиялық стартаптың негізін қалап, тиімдері бірегей жобаны ойлап тапсаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады.